Биыл жыл басынан бері сергек құрылғысының көмегімен елордада 100 мыңнан аса тәртіп сақтамаған көлік жүргізушілер анықталған. Оларға 500 миллион теңге айыппұл салыныпты. Салыстырмалы түрде алсақ, былтыр ереже бұзған 803722 азамат жазаланған еді. Айыппұлдың мөлшері 7 миллиард 289 миллион 852 мыңға жеткен болатын. Сирек камераны осы қойғаннан бастап, бірінші ол жол көлік оқиғаларын санын азайтуда, яғни қайтыс болған адамдардың жол көлік оқиғасы салдарынан азайды. Егер де бұрында бұл көрсеткіш жаңағы 60-тан жоғары болатын болса, яғни 2022 жылы 25 қана жаңа адам қайтыс болған жол көлік оқиғасынан осы статистикаға сүйене отырсақ, яғни сирек камералары қалай тиімді екен көріп тұрмыз. Сергек бақылау камераларын 6 жыл бұрын Әсет және Қайрат Ахметовтар ойлап тапқан. Осылайша ағайындылардың жобасы ішкі нарықтағы шетелдік компанияларды ығыстырып шығарды. Сергек жобаның мақсаты ең біріншіден қауіпсіздік. Қауіпсіздік болғанда тек қана жол қауіпсіздігі емес. Бізде негізі жалпы қауіпсіздік. Сол қауіпсіздік ол дала аулаларда, мектепте, университеттерде, қоғам көп жиналатын жерлерде қауіпсіздікті көтеру мақсатында шыққан жоба. Ең алғаш пилоттық жобаны әзірлеуге 20 миллион теңге кеткен. Мұндай қаржыны табу үшін бауырлар пәтерін сатып, тәуекелге баруға мәжбүр болыпты. Біздің басты мақсатымыз бағасы қол жетімді, отандық өнімді дамыту дейді кейіпкеріміз. Кені біз қараймыз, шетелден келген мысалы жылдамдықты тексеретін жобалар, олар өте қымбат. Неге қымбат? Оларда көп деген функциялар бар, бірақ Қазақстанда заңдар жоқ сол функцияны қолдану үшін, ешқандай керегі де жоқ. Оны біз не үшін сондай қымбат сатып аламыз? Бізге бірнеше функция керек, бірақ сол функциялармен шетелде сондай жоба жоқ. Оны енді өзіміз істемесек, басқалар біз үшін істемейді. Жоба авторлары құрылғының сыртқы бөлшектері көрші елдерден әкелінетінін жасырмайды, бірақ азаматтардың жеке ақпараттық қауіпсіздіктеріне алаңдайтын негіз жоқ дейді. Негізі Қытай ол халықаралық бір фабрика. Әрине камералар, серверлер барлығы Қытайдан әкелінеді, бірақ ең маңыздысы ол бағдарлама. Ішіндегі программа қалай жұмыс істейді, сол программаны біз өзіміз жазып, ойлап тапқанбыз. Енді камералар, серверлер, сондай түпкі заттар шетелден болса да, бағдарлама қазақстандық, осыдан барлық тексерулерді өтті, енді оны біз қазақстандық жоба деп айталамыз. Қазір новаторлар 200-ге жуық адамды жұмыспен қамтыған. Бүгінде республика бойынша бақылау жүйесі 10 қалада жұмыс істеп тұр. Сондай-ақ бұл құрылғылар Өзбекстанның Наманган аймағында да қолданысқа енгізілген. Келешекте жоба авторлары Филиппиннің Багир және Монғолияның Улан-Батыр қалаларында орнатуды жоспарлап отыр.